Бәріңе сәлем, бүгін мен сендерге «Братья Грим» фильмінің екінші бөлімін айтамын. Фильм 2005 жылы шыққан. «Братья Грим» фильмінің бірінші бөлімін менің каналымнан көре аласыздар, немесе комментарийге қалдырамын. Видеоны көрмей жатып каналға подписаться етуді ұмытпа. Және видео ұнаса лайк бас, колокольчикті басып қой, сонда бірінші болып көре аласың. Ол сен үшін азғана уақытты алуы мүмкін. Алмаған 100 000 подписчикке бастайтын жол. Олар қалашыққа қайтып барады. Уилдың інісі Якоб Полстың барлығы әлгі ғимаратта өмір сүрген ханшайымның әсі деп айтады. Ол ханшайым жоғалған қыздардың өлімі арқылы өзі өлмес адамға айналу үшін адамдарды өлтіріп жатырған көрінеді. Бірақ Уил Якобтың сөздеріне сенбейді. Ағайындылар көмекшілерімен орманға қайтып барады. Бірақ олардың көмекшілері қорқып орманнан қашып кетеді. Бұл сәтте қалашықтың тұрғыны Саша есімді қыз құдықтан су алмақшы болып жатып, құдықтан қарғаны тауып алады. Қарға қанатын сілкей бастайды. Қанатындағы лас батпақ қыздың денесімен бетіне шашырап, қыз қатты айқайлай бастайды. Сол сәтте қыздың беті жоқ болып кетеді. Анжелика қыздың айқайлағанын естіп, дереу оның жанына барады да қызды алып Кабальдиге береді. Бірақ балшықтан шыққан құбыжық қызды бәрібір алып кетеді. Ағайындылар орманда жүріп әлгі ғимаратқа арқан жіп арқылы мінеді. Якоб ғимараттың төбесінде тұрып, жан жағынан 12 табытты көріп оны ағасына айтады. Содан кейін Якоб ғимараттың ішіне кіреді. Ол жақтан бір кітапты көреді. Ол кітапта ханшайымға өлімсіз адамға айналу үшін 12 қыздың қаны керек екендігін оқиды. Ол 12 қыздың қанын ішсе қайта тіріліп бұрынғы әдемі қалпына қайта келетіндігі жазылған екен. Бұл уақытта төменде отырған Уил суда жатқан Сашаны көреді. Оны дереу құтқармақшы болып жатқанда Уил әлгі аңды көреді. Ол аң адамға айналып Сашаның денесін алып бір табыттың ішіне салады да кетіп қалады. Уил қызды құтқару үшін табытқа қарай барады. Сол сәтте ханшайым тіріліп оянады да сиқырлы айна арқылы Якобты сиқырлап тастайды. Бұл кезде Уил ғимаратқа қарай тас лақтырып жібереді де ол тас айнаға тиеді. Якоб дереу есін жияды да ханшайымның ұзын өрілген шашын ұстап төменге қарай секіріп кетеді. Солай екеуі орманнан қашып шығады. Бұл уақытта генерал солдаттарымен бірге қалашыққа келіп ағайындылардың алаяқтығын әшкерелеп оларды орманға тастап орманмен бірге өртеп жіберуге бұйрық береді. Кабальди генералға барлығы менің қарауымда деп түсіндірмекші болады, бірақ генерал оны тыңдамайды. Француз солдаттары ағайындылармен бірге орманды өртеп жібереді, бірақ Анжелика оларды құтқарып үлгереді. Олар үшеуі жоғалған қыздарды құтқаруға асығып бара жатады. Сол сәтте олардың алдынан әлгі аң шығып адамға айналады. Ол адам Анжеликаның жоғалып кеткен әкесі болып шығады. Әкесін ханшайым сиқырлап тастаған екен. Ол Анжеликаны табытқа қарай алып кетеді. Бұл уақытта зұлым ханшайым бір деммен ормандағы өртті сөндіріп тастайды. Әкесі Анжеликаны 12-ші табытқа салады. Ағайындылар барлық күштерімен Анжеликаны табыттан шығармақшы болады. Бірақ сол сәтте күтпеген жерден генерал келіп қалады да ағайындыларды өлтірмекші болады. Кабальди оларды құтқармақшы болып жатқанда генерал оны кеудесінен атып жібереді. Ай тұтылып дуалау басталайын деп жатқанда Уил дереу генералды өлтіріп тастайды. Сол сәтте Якоб ғимараттың ішіне кіріп ханшайымды өлтірмекші болып оған балтаны лақтырып жібереді, бірақ бұл ханшайымға әсер етпейді. Якоб тағы да пышақпен ханшайымды өлтірмекші болады, бірақ сиқырдың күшімен Якоб жарға ілініп қалады. Одан кейін Уил оны өлтірмекші болып жатқанда оны да жарға жабыстырып екі ағайындыны қырылдырып қояды. Айдың тұтылуы тоқтағанда ханшайым өзінің бұрынғы қалпына келеді. Бұны білген Уил інісіне өзін пышақтауға жол береді. Ханшайым өлім аузында жатқан Уилды өзінің қуыршағы қылу мақсатында Анжеликаның әкесінің жүрегіне тығылып тұрған пышақты алып Уилдың жүрегіне тығады. Шошынып қалған Якоб бар күшін жинап балтаны алып сиқырлы айнаны сындырып тастайды. Ханшайымның беті де
айна сияқты болып қалады. Ол кезде есін жиған Анжеликаның әкесі айнаның бір өлшегін алып төменге қарай секірмекші болады. Уилл оны тоқтатпақшы болып жатып, өзі бірге құлап кетеді. Көне ғимарат түгелмен қирап қалады. Кабальди тірі қалады да, кеудесінде әлініп тұрған тасбихтың арқасында оқ оны өлтірмеген. Кабальди қирап жатқан ғимараттың ішінен Якобты алып шығады. Олар табытта жатқан қыздарды қалай құтқарамыз деп ойласып тұрады. Сол сәтте Кабальди ертегідегідей тек шынайы махаббат зұлымнан құтқарады дейді. Мұны естіген Якоб Анжелика жатқан табытқа барып, оны ернінен сүйеді. Солай қыздардың бәрі естерін жиып, бәрі өз қалпына келеді. Якоб өзінің ағасында есін жимақшы болып, оны да сүйейін деп жатқанда, сүйсе ол есін біледі екен. Сол кезде ол жаймен інісіне білдіртпей Анжелика сүйсін деп айтады. Анжелика келіп сүйіп жатқанда, Уилл оны құшақтап жібереді. Сүйтіп, қыздардың бәрі өз еліне оралады. Уилл мен Якобты барлығын мақтап жатады. Достар, осы секілді қызықты видеоларды көргілеріңіз келсе, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесіде кездескенше.